Жаңадан тағайындалған білім және ғылым министрі өткен жылы өз жұмысын бастаған 50-ші мектептің ұстаздарымен кездесті. Кездесу барысында бас педагог елімізде атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталып, әлеуметтік тұрмысы ақсап тұрған жандарды қолдауға арналған бағдарламаларды түсіндіріп болғаннан соң білім беру жүйесіне тоқталды. Министрдің сөзінше алдағы 3 жылда 144 мың ұстаз өз біліктілігін арттырмақ, сондай-ақ 85 мыңдай психолог та заман талабына сәйкес білімдерін шыңдайтын болды. Бас педагогтың тағы бір тоқталған сауалы үш тілде білім беру процесі. Елдің көбейлендіріп жүрген, көбейтіп жүрген мәселелердің бірі бұл үш тілге байланысты мәселе. Әсіресе химия, физика, биология, информатика пәндерін жоғарғы 2 сыныпта ағылшын тілінде беру мәселесі. Бұған байланысты біз асығыстық жасамай, мұғалімдердің дайындығына байланысты, мектептің дайындығына байланысты бірте-бірте асықпай енгіземіз. Қазіргі таңда республикада 150-ге тарта мектептерде пәндер ағылшын тілінде жүргізіле бастады. Бас педагогтың аралаған нысандарының бірі жекеменшік балабақша. Нысан өз жұмысын 2015 жылы бастаған. Бізде 8 топта 200 бала тәрбиеленуде. Бірінші кіші топ балалар 3 жас аралығында 3 тобымыз бар. 3-4 жас балаларымыз 2 топ бар, және ортаңғы топ 3 тобымыз бар. Бүгінде балабақша қабырғасында баланы жан-жақты тұлға ретінде дамыту үшін шахмат құм терапиясы, компьютерлік сынып жасақталыпты. Тексттің басында өзіңіз оқып бересіз бе балаларға? Иә, балаларға оқып береміз. Өзіңіз оқып бересіз бе балаларға жұмысты? Дұрыс аға. Мына баяумақтар бар. Уже на бое видно. Да, зрительное восприятие, она у него не стерда. Қазіргі таңда облысымыз бойынша 60-тан астам жекеменшік балабақша бар. Олардың қабырғасында мыңдаған сәби тәрбиеленіп жатыр. Бүгінде кезекті жою үшін қолға алынған жоба мемлекеттік жекеменшік серіктестік бағдарламасының аясында іске асуда. Мемлекет ауылдық жерде орналасқан балабақшаларға 1 бала үшін 30 мың теңге, ал қалалық білім ордаларына 27 мың теңгедей қаражат төлейді. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК телеарнасы.